Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, дети. Қазақ тілі сабағы. Урок казахского языка. Бүгінгі тақырыбымыз ас атасы нан. Сегодняшняя тема — хлеб всему голова. Ал енді айтайықшы, балалар. Бізге нан қайдан келеді? Откуда хлеб к нам пришел? Балалар, айтайықшы, бізге нан не үшін керек? Почему говорят хлеб всему голова? Не үшін ас атасы нан деп айтамыз? Дұрыс, өйткені біз нансыз өмір сүре алмаймыз. Адамға ең қажеттісі ол нан. Правильно, потому что без хлеба человеку трудно жить. Біз барлығымыз нанды жақсы көреміз. Хлеб любят и взрослые, и дети. Балалар, мен сендерге жұмбақ жасырамын. Я хочу вам загадать загадку. Ол ақ, ол қара, ол өте жұмсақ және иісі мүңкіген. Ол не? Угадайте. Мягкий, пышный и душистый. Он и черный, он и белый, а бывает подгорелый. Что это? Бұл не? Дұрыс. Бұл нан. Это хлеб. Өте дұрыс. Теперь скажите, бізге нан қалай келеді? Да, сначала зернышко хлеба сажают в землю, да? Сосын дәнді жерге отырғызамыз.